Армысыздар, әлеумет эфирде мәслихат мәмбері хабары. Депутат болу қызмет емес, жауапкершілік. Халық қалаулылары халықтың талап тілегін тиісті жеріне қаншалықты деңгейде жеткізіп жүр. Сайлауалды бағдарламада берілген уәде орындалып жатыр ма? Сауалға жауап алу үшін бүгін біз облыстық мәслихат депутаты Саудабай Бақтыбай Сабырұлымен сұхбат жасатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Саудабаев Бақтыбай Сабырұлы 1966 жылы Жамбыл облысы Шу ауданы Көкқайныр ауылында дүниеге келген. 1983 жылы орта мектептің 10-шы сыныбын бітіріп, Алматы қаласындағы Қазақ политехникалық институтына түскен. 1988 жылы аталған институттың Тау-кен факультетін Маркшейдер ісі мамандығы бойынша, ал 2012 жылы Алматы экономика және статистика академиясын экономика мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын 1988 жылы Шу қаласында өндірістік техникалық жабдықтау басқармасында инженер қызметінен бастаған. 1989-91 жылдары Жайсан ауылындағы Жайсан мал бордақылау совхозында құрылыс шебері қызметін атқарған. 1991-92 жылдары Көкқайнар ауылы Естемесов атындағы өндірістік кооперативті кірпіш цехының меңгерушісі. 1992-97 жылдары осы аталған кооперативте аға прораб қызметтерін атқарған. 1997-2004 жылдары Көкқайнар ауылы Нариман шаруа қожалығын құрып, шаруашылық есепшісі. 2004-2008 жылдары осы аталған шаруа қожалығының жетекшісі болған. 2008-2015 жылдары 5-ші және 6-шы шақырылымдағы Шу аудандық мәслихатының хатшысы қызметтерін атқарған. 2008-2015 жылдары 5-ші және 6-шы шақырылымдардағы Шу аудандық мәслихатының хатшысы қызметін атқарған. Жемісті еңбегі үшін 2001 жылы Жамбыл облысы әкімінің құрмет грамотасымен, 2007 жылы Қазақстан Республикасы президентінің алғыс хатымен, 2008 жылы Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 90 жылдығына байланысты мерекелік медалімен, 2011 жылы Жамбыл облыстық мәслихатының құрмет грамотасымен, 2014 жылы ауыл шаруашылығы саласының үздігі төсбелгісімен және Қазақстан мәслихаттарына 20 жыл мерекелік медальмен марапатталған. Нұр Отан партиясының мүшесі, Жамбыл облыстық мәслихатының депутаты. Бақтыбай Сабырұлы, сіз облыстық мәслихатқа Мойынқұм, Шу, Мерке аудандарынан сайландыңыз. Сенім білдірген сайлаушыларыңызбен қаншалықты жиі кездесесіз? Әрине, мен жиі кездесуге тырысамын. Мойынқұм ауданында халықпен екі рет кездесу жасадым. Сонан кейін аудан әкіміне жеке өзім барып, сол тапсырмаларды қалай орындалып жатқанын бақыладым. Ал енді Шу ауданына келетін болсақ, Шу ауданынан мен өзім Шу аудан азаматы болғаннан кейін, ауыл тұрғыны болғаннан кейін күнделікті кездесіп тұрамын десем өтірік айтпаспын. Ал енді Меркіде болса, Меркіге сессия өткен сайын жолығып, қал жағдайларын біліп, қалай жұмыстар атқарылып жатқаны туралы халықпен байланысым жиі мен. Қоғамдық қабылдауларға, кездесулерге келген сайлаушылар көбінесе қандай мәселемен келеді? Мойынқұм ауданын алатын болсақ, бізде Ақсүйек елді мекенінде, Мирный елді мекенінде ауыз су тапшылығы бар. Сол мәселелермен біраз айтып маған өздерінің жаңағы және интернет желісінің аздығы туралы, байланыс жүйесінің аздығы туралы, актив мысалы Билайн центрлері жақсы жұмыс істемейтін туралы осындай мәселелер көп көтеріліп жүр Мойынқұм ауданында. Сонан кейін мына Қантау ауылында балабақша мәселесі, оны әкіммен келіскенбіз, Нүркен Бақытжан Балтабекұлымен. Балабақшаның сметасы дайындалып, проектінің институтының бәрі жасалынып, проектісі енді ақшаға қаражатына тіреліп тұр. Ауыл аймақтың басты мәселесі ауыз су, көгілдір отын, жарық пен жылу және жол. Сіз сайланған ауылдық округтерде бұл мәселе қаншалықты шешілген? Біздің сайлау округімізде 50% шешілді деп айтуға тура келеді маған. Жеке-жеке тоқталды? Жеке-жеке тоқталатын болсам, бізде Көкқайнар ауылында қазір 150 отбасы газбен қамтамасыз етілген. Жаңа жол ауылда тура осылай. Ескі Шу ауылы, Бірлік үстемі ауылы. Бәрі газбен қамтылып, қазір жағдайларын жақсартып, елдер қазір бұрын көмір жағы осы, қазір газдың тиімділігін, оның ауаны ластамайтындығы, екінші қаншама жұмыс күшінің азайғанын көріп отыр. Меркі мен Мойынқұмдағы жағдай қалай? Енді
мойынқұмды алатын болсақ, енді ол мәселе қазір таңда шешіледі деп ойламаймын, бірақ үлкен жоғары жақта басшылар бәрі біледі. Ал меркедегі мәселе бұл шешім тапқан мәселе. Жарық мәселесі түгел ауылдарда қамтылған десем өтірік айтпаспын. Ауыз су мәселесі де 80%-ке шешіліп отыр. Бірақ та кейбір елді мекендерде ауыз су әлі суы зерделеніп, зертханадан өтіп, тек ақша күтіп отырмыз деген. Қазір Сауытбек ауылына жобалық сметалық жасалған, содан кейін Көкқайнар ауылына жобалық сметалық жасалынған, содан кейін Абай ауылына жобалық сметалық жасалынған, Оразалы Батыр ауылына. Кәсіп ашамын деушілерге мемлекет қазір барынша жағдайды жасап берді. Субсидия бар, көмек қаржы бар. Шудағы шаруалардың жалпы жағдайы қалай? Сол ірі кәсіпкердің бірі ретінде бұл уақытта қандай мәселені қолға алу керек деп есептейсіз? Бізде несие серіктестігі жұмыс істеп жатыр. Екінші микрокредит ол бар. Және жұмыспен қамту орталығы бар. Қазір өзіне өзі жаңағы парикмахер ашамын, әлі болмаса жаңағы желімдеу станциясын қоямын десе, оларға үкімет тарапынан жаңағы жарығын жеткізіп береді, жолын салып береді. Ал енді сонда светін орнатып жаса тегін, жаңағы жолын салып беріп жатса, үкімет тарапынан болып жатқан жағдайларды айтамын. Сонда неге жұмыс істемеске? Сондықтан ана үлкен кәсіпкерлерін ірілендіремін дегенде де өте жобалар, бағдарламалар өте көп. Белбасар ауылынан, Қайсар шаруашылығынан келген ол кісі осы ауылшар бөліміне бардым, сіздің жаңа сабаға алуға мүмкіншілік жоқ деп маған сондай назын айтты. Сол кісі 8 миллион алды. Өзім апарып, бастығына таныстырып, қандай жүйе бар екенін көрсетіп, қалай орындалатынын көрсетіп, қандай кепілдік қою туралы. Содан кейін қазір қарап отсақ, сол сыбаға бағдарламасымен жұмыс істеп жатқан, мысалы өзіміздің ауданымыз алсақ, Шу ауданы болсын, Мойынқұм ауданы болсын, Мерке ауданы болсын, бұл бағдарламаның жүйесі өзі тиімді. Аудан халқы негізінен ауыл шаруашылығымен және мал шаруашылығымен айналысады. Мемлекеттік бағдарламалардың орындалу деңгейі қандай? Кедергілер көп пе? Құлан бағдарламасы, бұда жылқының көбінесе бізде жабы жылқымен қазір айланып жатыр. Құлан бағдарламасы бізде аудан бойынша орындалуда. Сыбаға бағдарламасы, құлан бағдарламасы, алтын асық бағдарламасы жақсы орындалды. Өйткені қазір қазіргі таңда елді мекенде білмейтін адам жоқ деп айтуға тура келеді бұл бағдарламаны. Өйткені бағдарламаның жүйесі дұрыс. Жүйе дұрыс қалыптасқан. Өкіметтің жаңағы субсидированиясы жүріп отырады. Сондықтан бұл бағдар өте бұл ауылдың жаңағы малын асылдандыруға, ауылдың жағдайы түзелуіне, ауылды жұмыспен қамту бағдарламасы бұған кіреді. Өйткені қаншама адам жұмыспен қамтылады. Сонымен мен өзім ойлаймын, бұл өте жүйелі бағдарлама. Көкқайнар ауылында су жүйесі, іргелік жердегі су сол шешімін таппаған нәрсе болатын. 97 жылдан бері іргелік су жоқ. Өйткені қазір өздеріңіз білесіздер, су тапшылығы болып жатыр. Қазір көбінесе біздің ауданымызда 930 гектардай тамшылатып су бар. Ал енді 255 гектар жаңбырлатып суғармен, өйткені суды үнемдеуіміз керек. Ал енді жаңағы су жүйесінің біраз мәселелер қаралып жүр. Өйткені мен депутаттық сауал жазып, ол кезде мәслихат хатшысы облыс әкіміне және су шаруашылығына біз мынандай шешімге тоқталдық. 2,75 киловаттық насос қою туралы, подстанция орнатып, подстанциямен жаңағы тарту туралы. Биылғы таңда, биылғы жылы 3 миллионға вакуумный выключатель дейді. Ол орнатылады, сонымен бұл мәселе шешімін табайын деп отыр. Енді Шу ауданында атақты тасөткел су қоймасы бар. Егістікті, ауыл шаруашылығына қажетті судың мәселесі жалпы болуы дұрыс па? Бұл мәселені бір жақты қып шешімін табу керек шығар. Өте дұрыс қойдыңыз.
Бізде өзі суармалы жер, шоуданды 27 мың гектар суармалы жеріміз бар. Ал қазірде инфрақұрылымды дамытуға 76 миллион ақша бөлініп, біз Тасаткөл магистралының оң жағалауына 23,5 шақырым столбы қойғызып, десятка линия дейді. Десятка линиясын тартып, 8 подстанса қойғыздық. Оны неге дейсіз? Шу ауданындағы суармал жерді бір жағы көбейту ретінде адам күшіне жұмыс екіншісі. Үшінші мәселе біздің көкөнісімізді арзандатуға ықпал етеді. Жақсы, ауыл аймақта сіздің назарыңызда жүрген тағы қандай мәселелер бар? Алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Мен өзім Нариман шаруа қожалығының жетекшісі боламын. Шаруашылықта 1000 гектар жер айдаймыз. Бидай, арпа себеміз және мал шаруашылығына айлансамыз. Онда жаңа құлан бағдарламасы, жаңа сізге айтып кеткен сыбаға бағдарламасымен жұмыс істейміз. Мен енді ауылдағы ең тиімді мәселе осы халқымыз осы бағдарламамен көп жұмыс істесе деп ойлаймын. Жалпы кәсіпкер ретінде, мәслихат депутаты ретінде қайырымдылыққа, әлеуметтік көмек көрсету акцияларына қаншалықты жиі араласасыз? Нариман шаруашылық тарапынан біз аудандық мешітке Төлеби ауылынан 300 мыңдай қаражат бөліп, қоршауын жасап бердік. Екінші Ақша Батыр ескі шу ауылында жарты миллиондай ақша бөліп, сол ескі шу орналасқанға көмектестік. Және де өзім Көкқайнар ауылында тұрғаннан кейін, Көкқайнар ауылында көбінесе жаңағыдай мектепке жол акциясы бар, және жағдайлары төмен отбасылар болады. Оларға өзіміздің көмегімізді жылда беріп тұрамыз. Сайлаушы сауалы үнемі назарыңызда болсын деген тілекпен біздің бағдарламаның естел қаламсабын өзіңізге тапсырамыз. Депутаттық қызметіңізге сәттілік тілейміз. Сұхбатыңызға рахмет. Рахмет.